12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Бүгін жастарды футболға бағыттап жүрген Жандос Ахметов мырзамен танысатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қандай спорт түрі бар? Тек қана спорттың мәселесінде ғана бұл қонағымыз жұмыс істейді. Сол себебі сіздерге көрсетіп берейін. Жүріңіздер. Жақсы. Енді сол спортта болғаннан кейін осындай спорт кешені бар, қонақ үйі бар, асханасы бар. Спортшыға ыңғайлы келеді, жатады, спортмен айналысып, тамағын ішіп, демалып жата береді. Жарысына да қатысады, демалады, ары қарай өзінің үйіне кетеді дейсіз ғой. Бұл жағдай жасалған, енді мына жерде мына біздің бөлмеміз. Жаңағы жарыс болатын жері бөлек, яғни спортшылар үлкен-үлкен сөмкелерін ұстап, қаланың ішінде жүретін кездер болады, ол ыңғайсыздық танытады. Біз сол спортта болғаннан кейін осы спортшылардың барлық жағдайын жасауға тырыстық. Енді әлі де біраз нәрселер бар істейтін. Болашақта тағы да жаңағы бір автобуздасақ, олар жаңағы ұшып келеді, пойызбен келеді, оларды күтіп алатындай барлық жағдайын жасайтын амалға жетсек пе деп отырмыз. Енді қазірдің өзінде аз қаражат кеткен жоқ, қазір болашақта осы кәсібіміз алға басып биіктен көрініп отырсақ, ақшамыз жетіп отырсақ, құдай қаласа оны да істейміз. Бізде жаңағы бұл жерде жататын орны, асханасы, залы, одан кейін кір жуу, спортсмендер жүгіреді, терлейді, оның бәрін өткенбіз. Сол себепті олардың стирка дейді, кір жуу жағын да қарастырылған. Енді бұндай жағдай жасаған бір бөлек, барып бағдар беру деген бар. Енді бұл бізде қазақтың қарапайым баласымыз ғой, әкеміз жүргізуші болған. Анамыз енді есепші болған, бухгалтер дейді қарапайым. Осы Тараздың микрорайонында, шағын ауданда өскен баламыз. Бірінші алла, одан кейін еңбек, сабыр. Көп нәрсе енді өмірге деген көзқарас қой бұл жақта. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар дейді. Бірақ сіздер доп ойнап тозбаған, керісінше озған адам сияқтысыздар. Доп ойнап денсаулық тозады екен. Біз өйткені спортта білесіздер ғой, қай спорттың түрі болмасын, барлық спортта оңай емес. Ол андай дене шынықтыру емес, әшін денсаулыққа. Бұл жерде организміміз адамның максимальный неде істеп отырады. Жүрек қағысы да басқаша болған спортсмендердің ол әшін дене шынықтыру емес. Әрдайым күнделікті жаттығу. Сол себепті ойлаймын, ол сөздің мағынасы бар. Денсаулыққа тозатын. Бірақ енді қазіргі заманауи, енді футболда аз ақша емес, оның елдің бәрі біледі, сол бірақ еңбегіңе сай аласың. Өйткені біз қарда да, суықта да, ыстықта да, жаңбырда да, ондайға қарамайды. Шетелді араладық, футбол көп нәрсе берді негізі, Аллаға шүкір. Біраз елді көрдік, жерді көрдік, қарапайым қазақтың баласы бұлай оның кім әкешең апаратынан бұл жағдай жоқ. Доп ойнап кішкене сіздер озып жүрсіздер ғой деп. Сол енді озғанымыз да бар шығар, бірақ тозғанымыз да бар деген сияқты. Ағзаны жақсы көтеру үшін тамақтану дұрыс болу керек, режим болу керек, мұна тамақты жеу керек, мұны жемеу керек деп балаңызға әкестер ма, меню дайындастыр ма? Обязательно, олардың витаминизация болады, әр команда келген кезде бізге өзінің менюін береді. Ол менюдің ішінде жаңағы йогурттары, кішкентай балаларға мысалы банан, алма, көп құнарлы тамақтар береміз. Өйткені ол балалар жүгіреді, ол балалар күш керек. Сол себепті олар тамағын сондай өздерінің менюімен дайындаймыз. Тамағын ішеді, осындай гостиницасына келеді, жатады, ойнайды, сөйтіп қайтады. Әр футболшының өзінің ойнайтын салмағы болады. Бұл салмақтан асып кететін болса, бізді кезінде сәт салмағын көп болатын болса, штрафтар беретін. Айыппұл айлығынан ұстайды. Сол себепті бізде енді ол тамақ тұра беру деген әр спортшыда ондай нәрсе жоқ. Негізі спортшы өзінің тамағын әрдайым кәсіпқой болатын болса, ол әрдайым өзінің тамағын
қадағалап жүреді. Бокс болса, әр салмақтың өзінің спортшылары болады. А бізде ол неге де салмаққа да қарамайды, жасқа да қарамайды. 40-тағы да 35-тен де ойнайды, 18-16 жасағы болады. Бізде бірақ команданың ішінде өз спортшы футболшы жеңіл жүгіру үшін ойнау үшін әрқайсысының өзінің салмағы болады, сол салмақтан асатын болса, ол арқарай бұры айыппол, әр команданың өзінің несі болады. Жақсы, түсінікті. Ал енді қай командаға сіз өзіңіз жан күйерсіз? Мен өзім Тараз командасының бар, Тараз болғаннан кейін негізі Қазақстанымызда Таразға әрдайым жан күйермін. Патриотсыз? Патриотпыз, иә. Шетелдік командалар? Шетелдік командалардан енді қазір Ливерпульға, Англияның бәрібір ол жақтан бапкермін, маған өзім футболда болғаннан кейін. Бапкерден көп нәрсе байланысты, бапкерден ол кісінің жұмыс істегені, футболшылар қалай өсіретіні, сондай-сондай енді футбол кішкене түсінгеннен кейін сондай нәрселерді. Бір қызығы, мен де сол Ливерпульға кішкене бағытталған едім. Себеп білесіз ба неге? Мен футбол түсінбеймін, бірақ маған орын эмблемасы. Қызыл, сосын сол эмблема ұнайды, сол үшін ұнадық. Эмблемасы бар, олардың ойын өрнегі де жақсы. Біз енді бірақ Қазақстанымызда Астана, мысалы Қайрат, шетелдік команда ойнайтын болса, біздің қазағымыздың жалауын көтеріп жүрген әрбір командаға жанкүйерміз. Қазақстанның ішінде өзіміздің Тараз, өйткені өзіміз Таразда ойнағанбыз. Жетісу, Талдықорған жақындығы бар, өйткені өзім ол жақта ойнадым. Ақтауда да ойнағанмын, Каспий деген командада. Кәсіпқой деңгейде. Енді біраз сондай өзім ойнаған командаларда бәрібір жанкүйер болып отырасың. Өйткені ол қалада өзім өмір сүріп, сол жақтың нанын жеп, сол жерде жүгіріп ойнап, сол қаланың намысын қорғағаннан кейін әрдайым ол командада. Ол да бір сіздің жүріп өткен жолыңыз, осы дәрежеге жеткеніңізге ол да бір септігін тигізді. Жақсы, ары қарай сіздің спорт кешеніңізді танысайық. Енді осындай кәсіп ашу үшін не түрткі болды сізге? Жаңағы айттыңыз, арман дедіңіз, еңбек дедіңіз, бірақ сонда да бір адамға бір шабыт беретін, не болмаса бір әсер ететін кез болады. Кішкентай қазағымыздың жас балалары жүгіріп осындай жылы жерде, жаздың күні салқын жерде, басқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен келеді, осындай жақсы жерде жатса, оның ата-аналары балам уайымдамай жақсы жерде жатыр екен, жылы жерде жатыр екен, жақсы тамақ ішіп жатыр екен деген сияқты. Сол біздің бір ата-аналар да көңілі жай, балалардың да жағдайы жақсы. Үлесімізді қосқымыз келеді. Азамат екеміз осы нәрсені не алған кезде, ойлаған кезде бұл спорт біріншіден. Ол бала ертең мықты футболист болмаса да, бірақ спорт көп нәрсеге тәрбиелейді. Адамның мінезі болады. Сол шыдамдылыққа, төзімділікке сондай бір пайдамыз тисе, ең үлкен түрткі болған сол болашақта әлі үлкен жоспарларымыз бар. Бұл тек қана бастамасы деп ойлаймын. Аман болсақ, бәрі жақсы болса, Алла тағала нәсіп етсе, үлкен бір бұдан да үлкен нәрселер соққымыз келіп отыр. Енді оған үлкен қаражат керек. Ең бірінші соған енді аман есен жетсек деп отырмыз. Одан кейін тағы бір кездесеміз. Үлкен бір жетістерге жетіп алсақ, тағы сіздермен кездесіп оны да қошемет. Есіңізде қалардай әсер ететіндей бір ұмытпайтын кез болды. Жетісу сапында ойнап жүрген кезде кішкентай кезімнен емес, енді біз кәсіпқой деңгейде ойнап жатқан кезде жетісу сапында ойнап Ақтөбедегі команда, мықты команда 5-4 чемпион. Біз енді Талдықорған кішігірім қала, сол кезде Ақтөбемен ойнап өте мықты ойыншылар болды ол жерде. Сіздің сол кезде бір ерекше гол салған кезде? Сол кезде бір баспен соққан голым бар. Сол голды ешқашан ұмытпаймын. Енді футбол әрбір нәрсенің өзінің бір естелігі болады. Футболда сол Ақтөбе командасы гол соғып, одан кейін тағы Тараздың Ерзат Кенбаев деген екеуміз Таразда екі бала болдық, жас бала. Сол екі жас бала жаңағы Ақтөбе командасын екі рет ұтып, сөйтіп сол қатты қуанған кезіміз болды. Бүкіл Талдықорғанның аталар, апалар бетімізден сөйтті сол кезде. Ал енді осыған бір қарама-қарсы сұрақ. 18 жылдан көп, 25 жыл дедіңіз, иә? Футбол әлеміне жол осылай уақытыңызды сарп еткеніңізге, жарты өміріңізді спортқа арнағаныңызға өкінбейсіз бе? Қуанамын. Ешқашан өкінбегенсіз? Ешқашан өкінбеген. Футбол деген ол басында әшейін қызығушылық болды кішкентай кезде. Одан қызығушылықтан азартылды ма, сондай бір андай құмарлық пайда болды осы футболға. Сол құмарлықтан ары қарай бапкерлеріміз өзіміздің ойнайтынымызды көріп, үлкен жол аштық осы бапкерлердің арқасында.
команда у нас была при Оздюшор. 1998 жылы Сұңқар командасында 9-10 жастан бастап мен Жандостың бапкері болдым. Жандос негізгі қорғаушы болды. Мінезі қырсықтау болатын. Жеңілген ұнатпайтын. Осындай мінезімен кішкентай спортшыларға әдемі стадион салып берді. Қырсық баламды осындай мықты кәсіпкер болады деп ешқашан ойламаппын. Қазіргі таңда зейнеттемін. Мына кішкентай балаларды жаттықтырам. Біздің кезіміздегі дайындық спорт кешендерімізді мына залмен салыстыруға келмейді. Мен тек қана балама сәттілік тілеймін. Мына біздің балалар жұмыс істеп жатыр. Осындай балалар көп келеді бізге. Осындай балаларға қарап отырып өзімді жақсы сезінемін. Қазіргі балалар айтамыз ғой, телефон, смартфон, неше түрлі ойындар, компьютерлік ойындар ойнап отырады. Ол балалардың денсаулығына да зиян, балалардың толық болуы, тағы да неше түрлі кішкентай балалардың аурулары көбеюі қимылы болмағандықтан ғой. Қазіргі заманға сай өзіміздің де бала шағамыз осы бермеске болмайды. Заманның өзі сондай болып тұр қазір. Бірақ уақытылы енді береміз, бермей қоюға да болмайды. Бірақ енді тек қана сол азаннан кешке шейін тамақ беріп телефонға қаратып болмаса телевизорға қаратып дұрыс емес деп ойлаймын. Әр бала өзінің бір жаттығуы, өзінің бір ұнайтын нәрсесімен кім домбыра тартады, кім футбол ойнайды деген сияқты әрбір баланың өзінің бір қызықшылығына сол жолын көрсету керек ата ана деп ойлаймын. Осындай спорт кешен ашу үшін балаларды осылай жаттықтырып кішкене бағыт бағдар беру үшін сізде еңбек ету үшін адам қандай болу керек, жас өрендер қандай болу керек? Қайсар мінез болу керек деп ойлаймын. Полода бір аяғымды алып, басымды алып, қорқып ешқашан ондай неғылған бала емес. Әрдайым өзім бір төбелескіш болдым, полода төбелесіп кетемін. Сондай бір қайтпайтын мінезім бар. Қайтпайтын намыс, еркекке тән сол бір. Намыс деген нәрсе қатты ғой бізде. Тараздың жігіттерінде, Жамбылдың жігіттерінде. Намыс деген ол ешқашан қолдан бермейді, әрқашан. Негізі жалпы Тараз демейік, Жамбыл облысы демейік, негізі барлық қазақ жігіттері, қазақ спортшылары. Бірақ Жамбыл облысы ерекше болады намыс. Себебі сіз осы жақта туғансыз. Енді біз енді өйткені бүкіл Қазақстанның спортшыларын бірге ойнайтынбыз, Шымкент, Тараз. Сол екі қала негізі өте намыс қой болады. Енді Шымкент пен Тараз кездескен кезде от шығады. Сіздің тактикаңыз қалай балалармен жұмыс істейді? Балдармен өзім достармен ретінде сөйлесем. Жаттығу басталғанда енді басқаша сөйлесеміз уже. Балдарға өзім сенемін. Достарым ретінде. Сол себепті балалар сізді жақсы көреді екен. Ал енді мына спорт кешені туралы не айта аласыз? Өзіңіздің бастығыңыз туралы не айта аласыз? Бастығымыз Гулин Малик Мубаракович. Өзімнің кішкентай кезімнен оған жаттықтырушымын. Бізді өсірді. Құдайға шүкір. Осы күнге дейін бізді жеткізді. Енді құдай қаласа Малик ағайға өзім көмектесіп жатырмын. Осы Сұңқар футбол өзі көтергіміз келеді. Иә, құдай қаласа көтергіміз келеді. Қанша бала жаттығады сізде? Бізде 50 шақты бала қатысады. Әр районнан келеді. Шайқұрықтан, Айша бибіден, Амангелдіден, Залинидан келеді бала. Ал балалардың спортқа деген құштарлығы қандай? Әр қалай. Сіздің өзіңіздің ойыңызша. Балан уровень әр қалай. Жаңадан келген балдар енді оларға қиындау. Бір жыл қатысқан балдары оларға уже оңай ғой. Бірақ құштарлықтары жоғары екен байқадық. Иә, жақсы, сіздерге сәттілік тілейміз. Тек қана спортшы балаларыңыз тек мектеп көрсетсін. Алмазаға қандай? Алмазаға жақсы. Қалай дайындайды сендер спортқа? Жақсы. Ұнай ма саған спорт болудан алысқан? Футбол ұнай ма? Болашақта қандай спортшы болғың келеді? Футболист болғың келеді. Бәрі танитын болса екен дейсің ғой. Ал жақсы, ал жете бер. Ары қарай сенің атың кім? Анема Бейзат. Бейзат, неше себепті сен спортты футболға келушісің? Мен футболды қатты ұнатамын шығар. Иә, сосын? Мен футболға ойладым түсті ше. Күніге далада ойнайтынша қызық дедім. Футболға келгенмін ғой. Аха. Енді өзің болашақта күшті футболист болғың келе ма? Аха. Иә. Ал сенің жаттықтырушың қандай адам? Алмадағы. Жақсы ма? Жақсы. Жақсы үйретеді ма? Аха. Ұнай ма саған? Жақсы, онда саған да сәттілік тілейміз. Ал келесі. Сенің атың кім? Байтөре. Байтөре. Сен неге футболға келіп жүрсің? Маған футбол қатты ұнайды саған. Сол үшін келдің ба? Болашақта сен спортшы болғың келеді ма? Әлде жай қатысып кетіп болғың келеді ма?
ұнайды ма? Жақсы, саған да сәттілік тілейміз. Ал келесі? Нұрдос. Нұрдос? Сен көп кішкентай болып спортты жақсы көресің ба? Жасың нешеде? 9. А, 9 екенсің ғой, е? Үлкен жігіт екен ғой, е? Сен де футболист болғың келеді. Атаңнан қарсы болмай ма? Футбол ойнамаш деп айтпай ма саған? Анаң сөйлемей ма, осы спортты тасташ деп. Тек қана не дейді? Футбол шығу болмайды. Атаңнан да футбол ойнай бер дейді. Жақсы, саған да сәттілік тілейміз. Енді бойың ұзын болған кезде үлкен боласың. Е? Ал сен атың кім? Менің атым Марлен. Марлен. Не себепті футболға келіп жүрсің? Осы тренировканы өте жақсы істеп, өскенде футболист болғым келеді. Иә. Ал өзің жаттықтырушың туралы не айта аласың? Алмаз аға өте жақсы, мейірімді, жаттығуды өте жақсы істетеді. Онша ұрысқақ емес. Иә. Қатал емес. Иә. Өте мейірімді ағай. Өте жақсы. Болашақта саған да сәттілік тілейміз. Ал сен ата-анаң қарсы емес па? Спортқа ұнасыңа. Кейбір ата-аналар мамалар айтады ғой. Қойшы тасташы балаңды. Жоқ, менің мамам қарсы емес. Мамам тренировкадан қалма бар дейді, жаттығу істеп кел дейді. Телефонмен отырғандай ма, әлде футбол ойнағандай ма? Футбол ойнағандай. Жақсы, сәттілік тілейміз. Ал келесі, айта баршы, сен атың кім? Бексұлтан. Бексұлтан, не себепті спортпен араласасың, не себепті футболмен? Футбол жақсы ойнаймын. Иә. Өзің кім, қай командаға жанкүйерсің? Ювентус. Менің ішімдегі қайсы спортшы? Қайсы спортшы? Роналдо. Роналдо? Өзімде Роналдоға ұқсайды екен, иә? Бірімен байлап тұрсыңдар ғой, иә? Яғни бізде де Қазақстанның спортшылары да болашақта Роналдодан асып кетпесе кем қалмайды деп ойлаймын. Саған сәттілік тілейміз. Енді өзіңнің жаттықтырушың туралы айтып берсең. Саған жақсы үйретеді. Жақсы үйретеді. Мықты. Тағы не айтасың? Қасындағы достарыңа не айтасың? Сәттілік дейсің ба? Жақсы, рахмет. Ал, бәріне сұрақ қояйын ба? Оның жерде бізде бәрі камераға кезек келіп тұр. Айтыңдаршы, не себепті спортқа келдіңдер? Футболды өте жақсы көремін. Сосын? Қатысқым келіп тұр. Танымал спортшы болғың келеді, иә? Жақсы балалар, сіздерге тек сәттілік тілейміз. Болашақта үлкен танымал футболист, спортшы болуларыңа тілектеспіз. Жақсы, рахмет. Міне осындай кішкентай жас өрендерден, осындай кішкентай жас балалардан біздің қазақстандық спорт, қазақстандық футбол биіктерге көрінеді, әлемге, шетелдің барлық қалаларына танылады деген үміттеміз.